6 жасқа толған балаларға арналған фильм. Кешіріңіз, бұл сізде басқа батқа жоқ па? Біз бұның ішіне алтын қосуды ұмытып кетіппіз ғой. Қазір күте тұр. Апай, шынымен де батқа дәмді екен. Рахмет. Бүгін демалыс па? Жоқ, жұмыс. Әй, сағат 12 болды ғой. Кешікпедің бе? Әй, шайыңды шеш түйлесің ғой. Үлгірмеймін. Сәуле апай, келмеген ата-аналарға бүгін ақпарат жөнінде қосымша жиналыс ұйымдастырыңыз. Дауыстарын дәлізге дейін естіліп жатыр. Азамат, Алия, сендердің ата-аналарың жиналысқа келген жоқ. Сенің ата-аналарың жиналысқа келмеді деді ғой. Мен негізі әкем айтқанмын, неге екен білмеймін, келмепті. Хабарласпайсың ба? Бүгін кешкі қалыпта қосымша жиналыс болады. Сіз соған келе аласыз ба? Айгүл жеңгеге хабарлашы, менің орныма бара алама. Жұмыстан шыға алмайтын сияқты. Енді не істейміз? Менде бір ой бар. Балақай, не болып қалды? Апай, менің жеңгем бола тұрасыз ба? Ренжімеш, ботам. Істейтін шаруам көп, қолым тиме жатыр. Алмагүл? Ау? Бәрін тазылып қойғансың ба? Енді сіз оған көмектесіңіз. Балақай әбден тырысты. Сабаққа барады. Кешке кездесеміз. Рахмет. Енді сен атаның жиналысқа келмейтін болма. Мен асханадағы аспаз апайын келістім. Сол сен екі адамға өтірік айтқызасың ба? Өтірік емес өтініш қой. Азамат, сен маған өзгерем деп уәде бердің ғой. Жоқ, Азамат. Өтірікші балаға енді алтын салмаймыз. Осылай же. Мен сендердің ата-аналарыңмен жеке сөйлесем. Үшіншісінің қайта мектеп отырады. Ата-аналарды жинасына келдім. Мен де бара жатырмын үшінші сыныптың жинасына. Азамат бүгін жеңгем келеді деп айтқан еді. Иә, мен Азаматтың жеңгесімін. Және де сізді Азаматтың жеңгесімен таныстырып кетейін деп едім. Есімі Айгүл. А мына кісі Азаматтың сынып жетекшісі Сәуле апай. Апай, рахмет сізге. Бірақ өтірік айтқаным үшін кешіріңіз, енді қайталанбайды. Жарайды, Азамат. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Апа, мен енді ақылды болам. Сіздей болуға тұрсам.
сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сабақ басталмай тұрып келгенің жақсы болды. Балалар, бұл Нартай ағайларың біздің мектептегі өнер үйірмесінің жетекшісі болып жұмысқа тұрды. Алдағы болатын байқауға, дайындалуға бізге көмектеседі. Сәлеметсіздер ме балалар? Менің есімім Нартай. Кешіріңіз, естімей қалдым. Қалай дедіңіз? Сартай? Нартай. Болтай? Н-а. Жетер енді. Кешіріңіз. Жоқ, мен сізге айтып тұрған жоқпын. Данияр, сен бүгін кезекшісің. Апай, не үшін? Ертеңде кезекші болғың келе ме? Балалар, негізі Нартай ағайларың театрда жұмыс істейді. Үлкен сахнада өнер көрсетеді. Спектакльдерде ойнап, халықтың қошеметіне бөленіп жүрген актер. Нартай ағай, менің де балаларым өте ақылды, зерек. Сіздің үйреткеніңізді бірден қағып алады. Мен оған сенімдімін, я, балалар? Иә. Yeah. Керемет, өте қуаныштымын. Балалар, біз бұл байқаудан бірінші орын алу үшін жақсылап еңбек етуіміз керек. Менің жалғыз үйреткенім ол түкке де тұрмайды. Маған сендердің көмектерің ауадай қажет. Маған көмектесесіңдер ме? Иә. Yeah. Тамаша. Онда жақынырақ танысу үшін мен қазір соңғы партаға барып отырам. Сендер мені жоқ деп есептеңдер. Келістік пе? Иә. Yeah. Айтпақшы, сабақ соңында мен сендерге үй тапсырмасын берем. Сүйікті фильмдеріңнен үзінді дайындап әкеліңдер. Сәуле апай, рахмет сізге, сабағыңызды жалғастыра беріңіз. Жақсы балалар, сабағымызды бастайық. Дәптерлеріңді ашыңдар, мәтінді көшіріп жазамыз. Кіріңіз. Ай, Азамат. Кешігіп, қайда жүрсің? Сәлеметсіз бе, бай. Кешіріңіз. Осы соңғы рет уәде берем. Кеше де уәде бергенсің. Қайда уәдең? Апай, бүгін кезекші болам, ренжімеңізші. Отыр орныңа. Қоп болат бастық. Азамат. Кешіріңіз, апай. Отыр орныңа. Ал балалар үй тапсырмасын кім айтады? Тағы кім айтады? Сәлем, Айзере. Сәлем. Айзере, ана кісі кім? Ол режиссер. Есімі Нартай ағай. Ол бізді қойылымға дайындау үшін келген. А, солай ма? Иә. Ол кімнің ролін сондайтын шешеді екен. Ал сен? Азамат. Қазір жігіттермен амандаспайды не? Алайсың, түлкі. Жақсы ай өзің. Керемет. Бақылауға дайынсың ба? Қандай бақылау? Қойылымға дайындық үшін барлық пәннен бақылауды ертерек тапсырып тастаймыз. Апай айтты емес пе? Естеріңде болсын, жұма күні бақылау. Жақсы айтпай!
Жұма күні бақылау алам. Жақсы, бай! Ертең бақылау, түсінікті ме? Түсінікті! Дайындалмадың ба? Жоқ, ұмыт кеттім. Біттің. Екі алсаң, 90-дыққа тағы үш шығасың. Алмаймын. Әзіредің өшірем. Көшіре алмайсың. Әр балада жеке тапсырма. Ал енді не істейсің? Ойлан, ойлан, ойланшы. Азамат, бәрі дұрыс па? Е. Балалар, бүгін бақылау жазамыз. Дәптердің ортасынан қос парақ алып, бірінші нұсқаны тақтадан, ойым жұмыс істейді. Екінші нұсқаны оқулықтан жазамыз. Эврика, таптым. Апай. Маған мен... Азамат, не болып қалды? Мен... Мен бас қатты ұрттыр. Асығып жүрек, соғы алған жоқсың ба өзім? Шай ішпеп едім, солдан шығар. Қатты ұрып тұрма? Сабаққа теке келдім, үйге қайта берей. Шерай. Әкеңе хабарласайын ба? Жоқ, апай, рахмет. Тәңгертен әжем шайыңды іш дегенде, сәуле апайын сабығына кешігем, ішпейім деп шығып кетіп едім. Эх, бекер болған екен. Жақсы апай, салыңыз. Азамат, шығарып салайын сені. Жоқ, керек емес. Сәуле апай, сіз сабағын жалғастыра беріңіз. Азаматты өзім шығарып салам. Бұл кісіге не жоқ тағы? Менде несі бар? Орнында отыра бермейме? Мейлі, қазір мені сыртқа дейін шығарып салған болғаны, маған тезету керек. Азамат, жүр, мен сені Медбекеге апарайын. Қажеті жоқ, менің әжем дәрігер ғой, өзі емдеп алады. Барып көрін, мүмкін дәрі бірдеңе берер, сосын үйіңе қайтарсың. Жарайды ғой, мен өзім бара аламын. Менің де басым ауырып тұр, барып дәрі алам. Жүр. Жарайды ғой. Артымнан қалмайтын сияқты, тіпті үйіме деп шығарып салуға дайын. Тез арада бұл күстіден құтылуға жет. Бірақ қалай? Ойлан, Азамат. Уақыт аз. Қап майыма ештеңке келмей жатыр. Ал егер жай жүгіріп қашып кетсем, қобы жетірмекен, сөйле апайға қашып кетті деп айтса, оған сене қоймаз. Алайда қатты жүгіретін көрінеді. Мені қобы жетсе, сазайымды тартқызады. Ал егер жоқ, неге осы керек кезде ойлау қабілетін жоғалып кетеді, жаным келіп тұр өзіме. Ағай, намаз мен сөңкемі ұстай тұрыңыз, мен ішке кіріп шығайын. Сөңкең осында тұра тұрсын, мен бірге кірейін. Ашық, кіріңіз.
Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мына баланы басы ауырып тұр, қарап көресіз бе? Келе ғой. Не болып қалды? Сәлеметсіз бе? Сіз жаңадан келдіңіз бе? Иә, есімім Арайлым. Жұмыс істеп жатқаныма үшінші күн болды. Енді мен сіздердің медбикелеріңіз болам. Апай? Балақай ыстығым жоқ, бәрі дұрыс сияқты. Таңертең тамақ ішіп едім. Апай, сізге бір нәрсе айтуым керек. Айта ғой. Не деп айтасыз? Сізге ғана айтуым керек. Шыға тұрасыз ба? Ұялма, айта бер. Кешіріңіз, шыға тұрыңызшы. Кешіріңіз, сыртта күте тұрайын. Не болды, айта ғой? Иә, жақындап қалдым. Ұзын бойлы сары костюм, қара жігіт пе? Иә, осы ма? Не болды? Сәлеметсіз бе? Менің атым Оңғарбай, осы мектептің күзетшісімін. Сіз кім боласыз? Мен Нартаймын. Иә, иә, қазір шығарып салам. Аға? Қарсыласпаңыз, кәнекей менімен жүріңіз. Аға, сіз мен шатастырып тұрсыз, мен осы мектепте жұмыс істеймін. Аға, есімім Нартай, үйірме жетекшісімін. Қайда бара жатсың мен? Сені қалай байқамай қалған мен? Азамат! Азамат! Өй, аға, қайда бара жатсың мен? Азамат! Аға! Шығарып жердіңіз бе? Иә, шығарып жібердім. Рахмет сізге. Оқасы жоқ. Сәлеметсіз бе, жеңге? Сәлеметсіз бе, кішкентай алдар. Бүгін не бүлдірдің? Негізі көп нәрсе бүлдірген жоқпын. Сабақ қайда? Сабақ сыныпта қалды. Сабақ сыныпта, сен мұнда. Қызық екен. Апай, маған көмегіңіз керек. Тағы ата-аналар жиналысына бару керек пе? Жоқ. Тұтқаны неге көтермейді осылар? Азамат, бұл соңғы рет бұл. Апай, сіз мені әрдайым құтқарып жүресіз. Менің құтқарушым. Ай, алдар, ай. Тендек болғаныңды қашан қоясын? Бұл соңғы рет ант етемін. Жарайды. Рахмет апай, сау болыңыз. Сау бол.
Азамат, бері кел! Қашып бөрдейін мен саған, тоқта! Эй, не деген бұзық баласың? Неге өтірік айтасың? Оның себебі бар. Саған енді ешкім сенбей жүрген екен. Ағай, мен мектепке бармаймын. Бақылауға дайын емеспін, сол үшін өтірік айттым. Осы үшін ғана ма, осы үшін соншама өтірік айттың ба? Бақылауға негізі көп нәрсе байланысты. Тоқсандық бағам нашар болады. Ал, түсінікті. Азамат, сен қазір ғана бір қиындықтан құтыламын деп, келесі қиындыққа тұсылғаныңды түсіндің бе? Кешіріңіз, ағай. Жарайды, бүгін мектептен қашып кеттің. Ертең солда мектепке қайтып келмейсің бе? Ертең басқа нәрсе ойлап табамын. Азамат, сен бұл бақылаудан ешқайда қашып құтыла алмайсың. Сен оларда Сәуле апайға бар шындықты айт. Мүлдем дайын емеспін де. Келе шол дайындалып келіп тапсыруға рұқсат сұра. Ал рұқсат бермесе ше? Рұқсат береді. Көз қорқақ қол батыр деген. Жүр, қорқпа, мен сенің жаныңда боламын. Ал мен қалай кірем мектепке? Ағай, қорықпаңыз. Мен қасыңыздамын ғой. Жүріңіз кеттік. Осында күтпен. Сәуле апай, өтірігім үшін кешіріңізші. Азамат, шындықты айтып кешірім сұрағаның үшін мен саған тағы бір мүмкіндік берем. Ертең сабақтан кейін қалып, жеке тапсырасың. Апай, шын айтасыз ба? Нартай ағайыңа рахмет айт. Рахмет, Нартай ағай. Әже? Оу. Мен келдім. Ой, жарығым, жұлдызым, алтыным менің. Шаршадың ба? Тамақ дайын. Кел, қазір отырым жерге. Әже, мен қазір бақылауға дайындалам, ешкім кедергі болмасын. Тамағыңды ішіп алып дайындалмайсың ба? Жоқ, әже, болмайды. Қазір мен тамағымды ішем деп, жалқауланып қалам. Сабағым сол бойы қалады. Бірдеңе болып қалды ма? Бұндайың жоқ еді ғой. Тамағыңды ішіп, мультфильміңді көріп, сосын барып сабағың отыратын едің ғой. Соның арқасында бақылауға дайындалмадым. Апай маған бір мүмкіндік берді. Мен де айтам ғой саған, дайындал деп. Сен болсаң қазір деп ұйықтап қалып жүрсің. Әже, мен онсыз да ұялып отырмын. Олай айта бермеңізші. Ей, қылының ауыз сол. Ұялғаның дұрыс балапан. Есесіне, ең маңызды шаруаны ең бірінші істейтін боласың. Бұқтырылған картоп па? Иә. Бір-екі қасық алып, асап жіберсем екен. Баяғыда қасқыр, мынау ет дәмділігін қойса, мен ұрлығымды да қояр едім депті ғой. Сол сияқты, сен әжеңнің картобын жемей,
сабаққа отырмайын деп тұрсың ғой, ә? Мен жақсы жұмыс істеу үшін қарының тоқ болу керек. Біріншіден, асықпай тамағыңды ішіп, қарныңды тойдыру. Ал екіншіден, бақылауға дайындалу. Дұрыс. Бос уақытың болса, әжеңнің ертегісін тыңдап, тәтті ұйқыға бату. Ой, жарығым сол күнім менің. Әже, мен кішкентай бала емеспін ғой, ертегі тыңдайтын. Құдай-ау, менің балапаным ер жігіт боп өсіп қапты ғой. Ә? Онда мен ана көршінің баласын асырап алайын. Ол ертегіні өте жақсы көреді. Кім, Қанат па? Ә? Мен сізді ешкімге бермеймін. Өй, жарығым сол жарығым. Сенің онсыз да әжеңмін ғой. Әже, көп нәрсені өтірік сізде шешуге болады екен ғой. Сіз маған не үшін айтпағансыз? Баяғыда қойға қасқыр шапты деп, ауыл тұрғындарын алдаған бала туралы ертегіні білесің бе? Сонда ауыл тұрғындары сосын сенбе қоятын ба? Иә, дәл өзі. Өтіріктің құйрығы бірақ тұтам деп ата бабаларымыз бекер айтпаған ғой. Өтірік айту оңай әрине. Бірақ қиын да болса, шындықты айтқан дұрыс. Сонда жағдайдың бәрі өз өзіне шешіле береді. Ей, жарығым сол мен. Жүр, тамақ ішік. Кеттік. Ей, жаным, жаным. Отыр жерге. Thank you.